Сәлем, достар! Бүгін біз «Игра в кальмараның» печеньесін сындырмай бөлеміз. Сындырмай фигураларды шығару керек, иә? Мә, менікі қиын. Сенікі қиын, иә? Ана ше, бірінші частьта Диастікі қиын болды ғой. Оныкінен де менікі қиын. Өйткені жол сияқты, бірақ қисайып кеткен. Гүл ма? Иә, гүл сияқты. Ал бірақ сенікі? жоқ. Қиын ба, қиын емес па? Қиын. Оп-оңай. Дау. Бірінші частінде Дарындікі оп-оңай болды. И то ол Дарын сындырып алмады ғой. Диас сындырып алды ғой. Иә. Бастаймыз онда. Бастай беріңдер, иә. Қалар еді. Мынандай пышақпен істесе де болады негізі. Или ар жақтан инемен жаласа да болады. Енді Сенікі оп-оңай ғой. Жаласа да болады. Жаңа мынандай мен жасадым. Қандай екен дәмі? Дәмі. Неғылды, неғылды? Ойбай, абайла. О, молодец, енді ана жағын кетір. Қиын сияқты ше. Былай қарасаң ше. Жесең дәмді ғой. Дәмді ма? Қорқып отырмын. Жартысын сындырып жеп қойма. Қораз кәмпит сияқты. Дәмі ма? Күшті, иә, дәмі, иә? Бірінші частьта Диас пен Дарындікін жедік. Күшті екен дәмі, ұнады маған. Достар, осы «Игра в кальмара» сіздер шақырса, баратын едіңіздер ма? Не болды? Комментарий жазыңыздар. Сынған жоқ. Сынбады ма? Иә. Мында қоя берейін. Күшті келе жатырмын бірақ. Күшті. Давай, давай, абайла. Мына үші сынып қалды уже. Опа. Негізінде пышақ жалауға болмайды ше. Не болды? Блин. Сындырып қойдым. Төрт бұрыш қыласаң ба? Менікі төрт бұрыштығын деп па? Иә. Диастікіндей болып тұр ғой, иә? Диастікіндей болып Достар, тұр мен ғой. алып жатырмын. Дәмді бірақ. Кән, қандай болды? Шіреген, иә, кәдімгідей. Жеп отырмын. Жеп отырсыңдар ма? Басында күшті келе жатыр, ем, аяғында не болып қалды? Кән, фигураны көрсетші. Жартысы жоқ. Кән, сенікі қандай? Пышақ дұрыстап ұстасай. Жақыннан ұстасай. Мен ше, негізі ше, ағаға уәде ма, біреуге уәде беріп қойғам. Мен осыны сындырмаймын дегенмін ғой. Спорласып па едіңдер? Ё-моё! Не болды, қорықтың ба? Ой, блин. Не болды мынау? Ал кәні, қандай болды? Сол үшін пышақты икемді қылып ұстауың керек қой, мынандай, мынандай жерін, мына жағынан ұстап алғансың. Кәні, енді фигураларын көрсетіңдер. Мен жеп отырмын, міне. Кәні. Аха. Нұрасылдікі оңай болған негізі. Кәні, көрсетші. Мен оны бір-ақ минутта жасадым ғой. Бір-ақ минутта ма? Дай, ары қарай жасай берейін бе? Ары қарай сосын жасаймыз. Ал, достар, сіздерге ұнады ма? Кім осыны жасап көрді? Комментарийға жазып кетіңіздер. Иә. Видеоны болса лайк басып, комментарий жазып. Подписаться етуді Сау ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар. болыңыздар. Тоңдырып тастаған неткен күнің.